қайырлы кеш, қымбатты көрермен, тікелей эфирде Алматы облысының қорытынды жаңалықтары. Жариялаушы Ернұр Медет, сурд аудармада Дәурен Кәдірбекұлы. Президент 33-ші жазғы олимпиада ойындарына қатысатын Қазақстан құрамасының мүшелеріне мемлекеттік туды тапсырды. Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық құрама спортшылармен кездесті. Өз кезегінде мемлекет басшысы үздіктердің үздігі бақсын айтын байрақты бәсекеге ең мықты спортшыларымыз бара жатқанын атап өтіп, ел намысын қорғау абыройлы міндет екеніне тоқталды. Сондай-ақ ел намысын абыроймен қорғауда спортшыларға жауапты миссия жүктелгенін айтып, оларға сәттілік тіледі. Айта кетейік, ұлттық олимпиада комитетінде бірқатар өзгерістер болды. Олимпиада ойындарына дайындық штабы құрылды. Оған тәжірибелі мамандар шақырылған, сондай-ақ спорттағы мүмкіндікті арттыру үшін елді мекендерде арнайы спорт алаңдары салынып жатыр. Былтырдың өзінде 70-ге жуық орталық ашылған, биыл тағы 200-ге жуық нысан салынады. Біз сіздерге зор үміт артамыз. Бүкіл халқымыз сіздерге жанкүйер. Жалпы Қазақ спорт мектебінің мәртебесі қашанда биік. Спортшыларымыз әрдайым елге жүлдемен оралып жүр. Осы даңқты жолда абыроймен жалғайсыздар деп сенем. Шын мәнінде сіздердің жетістіктеріңіз тұтас Қазақстанның жеңісі болмақ. Көк туымыз желбіресе, ұлтымыздың рухы асқақтайды. Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Алматы облысына іссапармен келді. Светлана Жақыпова ең алдымен өңір басшысы Марат Сұлтанғазиевпен кездесті. Барысында тараптар мемлекет басшысының алға қойған міндеттерін іске асыру барысы туралы талқылады. Министрмен кездесуге барып қайтқан тілшіміз Аяулым Жүрсінқызы жалғастырады. Өңгір башысымен кездесуден кейін министр кездесу өткізді. Шараға Алматы облысы әкімінің орынбасары Рустам Исатаев, облыстық мәслихат өкілдері, қалалар мен аудандардың әкімдері, облыстық департаменттер мен басқармалардың басшылары қатысты. Кездесуде Светлана Жақыпова өңірдегі жағдайды талқылап, бірқатар проблемалардың шешу жолдарын ұсынды. Ұлттық статистика бюросының мәліметтері бойынша жұмыссыздық деңгейі 4,6%, өңірдегі орташа жалақы 227,4 мың теңге. Бұл жалпы республикалық көрсеткіштен төмен. 50% бірқатар проблема мен болашақ жоспарларды талқылаған соң еңбекменнің басшысы арнайы бақ өкілдерімен брифинг өткізді. Жақыпова журналистермен кездесу ақпараттың дұрыс таралуы үшін маңызды екенін алға тартты. Брифингке қатысушылар министрге көкейдегі сауалдарын жолдады. Алматы облысының өзі орны ерекше. Біз қарап отырғанымыз біріншіден ол ауыл шаруашылығы маңызды болып отыр. Ауыл шаруашылығында болып отырған жаңағы сұранысты бәріміз білеміз, бәрімізге мәлім. Сапалы жұмыс орнын ашу. Ол сапалық 4 критериймен белгіленеді. Біріншісі, ол жұмыс тұрақты болу керек. Тұрақты болғаннан кейін оның еңбекақысы, сол жұмыс орнында жасаған азаматтың еңбекақысы медианы жалақыдан төмен болмау керек. Мұнан соң Светлана Жақыпова Алматы облысындағы бірнеше нысанды аралады. Алғаш болып Қонаев қаласындағы тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарына әлеуметтік көмек көрсету орталығына барды. Аталған мекеме 2023 жылдан бері 342 адамға қызмет көрсеткен. Статистиканы сөйлетсек, облыс бойынша Еңбекші Қазақ және Қарасай аудандарында тұрмыс құрбандары көптеп кездеседі. 48-ден бе, әлде 120-дан ба? Оны түсініп отырсыздар ғой. Мына жерде 96 қызмет алушы, ол көп емес. 348-ге былай қарағанда. Республика бойынша бұл енді орташа көрсеткіштер деп айтып отырмыз. Сондықтан сіздер енді паникаға ұрылмай, пайызбен қарап, негізі қандай жұмыс жүргізу керек екенін өздеріңіз шешіп қабылдайсыздар. Жаңа цифрлық картаны бердік сіздерге, соның ішінен көріңіздер. Министр түрлі диагнозы бар балаларға көмек көрсететін күндізгі оңалту орталығына да барды. Жұмыс барысын бақылады. Аталған мекемеде соңғы 2 жыл көлемінде иннотерапия ашылған. Былтырғы жылы 50 балаға тек 1 ай көлемінде көмектессе, биыл 16 бүлдіршінге жыл соңына дейін қызмет көрсетеді. Нәтижесінде терапияның арқасында республика чемпионатында топ жарғандар да бар. Айта кетейік, мұнда 18 жасқа дейінгі балаларды қабылдайды. Та мечта, которую мы долго к ней шли, реализовали. Это стереть грань между Министерством здравоохранения и социальной защиты, и чтобы люди не ощущали себя только получателями медицинских услуг или только получателями социальных услуг, а чтобы это было в комплексе. То есть, чтобы ваши реабилитологи, например, видели, что рекомендуют врачи.
қолдау орталықтарын аралағаннан кейін еңбекменнің башысы Мариван Фуд-Тяншан фабрикасының жұмыс барысымен танысты, қызметкерлерімен кездесті. Кездесуде көтерілген басты тақырып жұмыстағы қауіпсіздік жайлы болды. Анықталғандай, аталған фабрикада 2023 жылы жұмыс барысындағы салғырттықтың салдарынан 12 оқыс оқиға тіркелген, оның үшеуі ауыр жағдай. В этом году, благодаря вот цифровизации и работе, взаимной работе государственных органов, производственный травматизм у нас фиксируется, наблюдается определенный рост производственного травматизма. Айта кетейік, 2023 жылы Алматы облысында 66 мың жұмыс орнын құру көзделіп отыр. 50 мыңнан аса тұрақты, 16 мыңға жуық уақытша жұмыс орны болмақ. Жыл басынан бері өңірде 24 мыңнан аса жұмыс орны ашылды. Айылым Жүрсінғызы, Жандос Өмірбай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысы, Қонаев қаласынан. Алматы облысында ветеринария қызметкерлеріне 15 жаңа қызметтік көлік табысталды. Бүгін елде ветеринария қызметкерлері күні. Аясында бірқатар сала мамандарына құрмет көрсетілді. Мерекелік кеш жайлы тілші тарқатсын. Биылдан бастап елімізде кәсіби мерекелер қатары көбейді. Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігі 10 шілде ветеринария қызметкерлері күні деп белгіледі. Аясында Қонаев қаласында арнайы мерекелік жиын ұйымдастырылып, сала қызметкерлеріне құрмет көрсетілді. Нақтырақ айтсақ, ветеринария мамандары премьер-министр мен ауыл шаруашылығы министрлігінің облыс әкімінің алғыс хаты және құрмет грамотасымен марапатталды. Мал дәрігері болу үшін білімділік пен біліктілік, өз мамандығына деген сүйіспеншілік, жан жаруларға деген көңіл қажет. Мал дәрігер болу өте жауапты іс. Адам дәрігері адам демдесе, мал дәрігері адамзат демдейді. Ветеринария дәрігерлерінің атқарып отырған қызметтеріне үлкен жауапкершілік жүктелген. Яғни адамзат тұтынатын ауыл шаруашылығы өнімдерінің тазалығы сіздердің нәтижелі еңбектеріңіздің жемісі екені айқын. Шаңқыде ауылдық округының ветеринариялық пункт дәрігері. Дәл осындай құрмет грамотасымен. Марапат алып, марқайып отырғандардың бірі Айгүл Дүйсенбекова. Ветеринария саласында жүргеніне биыл 37 жыл. Ең алғаш еңбек жолын бұрынғы Күрт ауданы Ақши ауылынан бастаған. Бүгінде Балқаш ауданында ветеринария мекемесінде меңгеруші қызметінде. Бұған дейінде бірқатар алғыс хат пен құрмет грамотасына ие болған. Қонаев қаласына келіп, өзімізге тиісті марапаттар дайындап жасап, жақсы іс-шаралар өткізіп жатырмын. Енді бүкіл осы ветеринария саласында жұмыс істейтін қызметкерлерді бүгінгі День ветеринария Қазақстан Республикасының өзіміздің төл мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өз жолдауында мал басының амандығы және өнімділігі жергілікті ветеринарлардың тиімді жұмысына байланысты. Бұл түптеп келгенде ауылдағы ағайынның әл-ауқатына тікелей әсер етеді деген болатын. Сондықтан саладағы түйткілді мәселелерді шешіп, жұмысын жетілдіруге аса үлкен мән берілуде. Ал кәсіби мерекеде ветеринария қызметкерлеріне 15 жаңа қызметтік көлік табысталды. Салтанатты кеш концерттік бағдарламаға ұласты. Камила Тынштай, Бекжан Кенжебай, Жетісу телерадиокомпаниясы, Қонаев. Алматы облысында 8 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігінің жер ресурстарын басқару комитеті тексеру жүргізіп, нәтижесінде жайылымдылық жер учаскелерін заңсыз беру фактісін анықтаған. Облыстық мамандандырылған ауданаралық экономикалық соты жерді пайдалану туралы үлгілік шарттарды жарамсыз деп таныды. Жер учаскелері Қазақстан Республикасы Жер кодексінің 43-1 бабын бұза отырып берілген. Айта кетейік, аталған жердің 6000 гектары Жамбыл, 2000 гектары Балқаш ауданына тиесілі. Полиция қызметкерлері гастролер ұрылар тобын ұстады. Атырау, Алматы және Түркістан облыстарынан келген 3 күдікті бұрын мүліктік қылмыс жасаған үшін сотты болған. Әккілер әр қылмысқа мұқият дайындалып, бейне бақылау камераларымен басқа да техникалық күзет құралдарына қарамай әрекет еткен. Тергеу барысында ұсталғандардың Астана қаласына және Тараз қаласындағы кеңселерде тіркелген 3 тонауға қатысы бар екені анықталды. Жалпы келтірілген шығын 13 миллион теңгеден асады, күдіктілер қамауға алынды. Қазір тергеу жұмыстары жалғасып жатыр.
Чилиде атақты шөл гүлге оранып, алқап түрлі түске боялды. Ал көршілес Ресейдің Абакан қаласының орталығында ежелгі дәуірде өмір сүрген адамдардың іздері табылған. Әлемде тағында өзгерістер бар, жаһан жаңалықтарына құлақ түрелік. Әлемдегі ең құрғақ шөл Атакам алқабы гүлге оранды. Ғалымдардың айтуынша, бұл құбылысқа Чилидің оңтүстігінде қыста тоқтаусыз жауған жаңбыр себеп. Мұндай жағдай әдетте Эль-Ниньо деп аталатын табиғи құбылыстың әсерінен болады. Құбылысты көруге саяхатшылар ағыла барып жатыр. Әлем назарын өзіне аудартқан құбылыс 2015 жылы да болған. Биыл тағы қайталанып, шөл дала әсем бейнеге айналды. Көршілес Қытай елінің Шанхай қаласында әлемдік деңгейде жасанды интеллект көрмесі өтіп жатыр. Көрмеге ғылым мен технологияның әр саласына арналған роботтар мен жаңа өнертабыстар қойылған. Жаңа технологиялардың арасында Цинлун роботы ерекше көзге түсті. Ол өзіне орнатылған бағдарламалар арқылы жасанды интеллекттің көмегімен кез келген сұраққа жауап таба алады. Сонымен қатар адамзатқа пайдасы тиетін зерттеулер жүргізуге де қауқарлы. Көрме аясында медицина саласын дамытуға арналған роботтарда таныстырылды. Өнертапқыштардың айтуынша, олар хирургтардың орнын басып, ота жасай алады. Ғарыш әлемін зерттеу мақсатында европалық Ариан 6 зымыраны көкке көтерілді. Ол Гвианнадағы Куру ғарыш айлағынан өз сапарына аттанған. Зымыран бортқа 18 жасанды жерсерікті алды. Соның ішінде Кюбсат компаниясының 8 жерсерігі бар. Зымыранның атмосфера қабатында болу уақыты 2 сағат 51 минут 40 секундты құрамақ. Зымыранды шуға дайындағандардың қатарында Париж жоғары электроника мектебі бар. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Мөлдір Ерікқызы, Жетісу телеарнасы. Қазақ Эйр 2 миллиард теңгеге сатылмақ, қал Павлодарда ротавирустық инфекция жұқтырғандардың саны көбейген. Елде тағында жаңалықтар бар, келесі топтамадан көріңіз. Ақтөбенің Қобда ауданында су тасқынынан үйсіз қалғандарға 147 баспана салынып жатыр. Құрылыс басында 15 мердігер ұйым, бас аяғы 253 адам жұмыс істеуде. Строй Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2 тұрғын үй салуда. Оның ішкі әрлеу жұмыстары аяқталып, электр жарығы мен су құбыры тартылған. Ал Жарық ауылында 2 мердігер мекеме 17 үйдің қабырғасы мен төбесін төсеп бітірді. Құрылыс материалдарынан тапшылық жоқ, барлығы дер кезінде жеткізіледі. Электр желілерін газ, су тарту бойынша келісімге қол қойылды. Қазірдің өзінде жұмыс жүріп жатыр. Құрылыс жұмыстарын тамыз айында аяқтау жоспарланған. Павлодарда ротавирустық инфекция жұқтырғандардың саны көбейген. Жыл басынан бері ротавирус 98 адамнан анықталыпты. Дәрігерлер вируспен ауырғандардың саны өткен жылмен салыстырғанда 9 есеге өсіп кеткеніне алаңдаулы. Мамандар аталған вирус түрі ас қорыту жүйесі арқылы жұғатынын ескертеді. Бала суда шомылып жүргенде немесе кір қолмен тамақ ішкенде ыдыс, орамал, майлық ойыншықтар арқылы жұғуы ықтимал. Қазақ Эйр 2 миллиард теңгеге сатылмақ. Қыркүйектің соңына дейін Қазақ Эйр әуе компаниясы вьетнамдық инвесторға сатылмақ. Келісімшарттың бір сатысына қол қойылды. Келісімшартта инвесторға да бірнеше міндеттер қойылған. Алғашқысы Қазақ Эйрдің бүкіл қарызын өтеу міндеттелген. Сондай-ақ елімізде және шетелге ұшатын 20-дан кем емес әуе көлігін тіркеу міндеттемесі қарастырылған. Келіссөзді Самұрық Қазына қоры жүргізуде. Ел жаңалықтарын ғаламтор ақпараттар негізінде дайындаған Жолпан Ілиясқызы, Ернұр Медет, Жетісу арнасы. Алаяқтықтың жаңа түрінен сақ болыңыз. Ішкі істер министрлігі алаяқтардың тағы бір схемасын анықтады. Ведомство ақпарынша мұндай фактілер қымбат автокөліктер мен түрлі тауарларды жымқырумен байланысты. Нақтырақ айтсақ, алаяқтар тапсырыс берушілермен және жүк көліктерінің жүргізушілермен хабарласып, тасымалдау қызметін ұсынады. Олар тапсырыс берушілерге өздерін автокөлік жүргізушісі ретінде, ал жүргізушілерге тапсырыс беруші ретінде таныстырады. Екі тарапты да алдап, көндіріп, ұрланған тауарды заңсыз сатады. Мұндай әрекеттердің басым бөлігі Алматы қаласы мен Алматы облысында тіркеліп отыр. В основном такие факты выявлены при перевозке автомашин из города Алматы и Алматинской области в другие регионы. Мұндай фактілер Алматы мен Алматы облысынан басқа өңірлерге автокөліктерді тасымалдау кезінде анықталды. Жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу барысында осындай қылмыстық топтың 5 қатысушысы ұсталды. Осыған байланысты министрлік азаматтарға жүк жөнелткен кезде немесе оны одан әрі тасымалдау үшін қабылдаған кезде барлық қажетті құжаттармен мұқият танысуға кеңес беремін. Жүргізушінің телефон нөмірін жарнамада көрсетілгенімен салыстырып, онымен қозғалыс бағытын, сондай-ақ жеткізу мекен жайы жөнінде толық келісіп, тексеруді ұмытпаңыздар. Күдікті әрекеттер анықталған жағдайда дереу полицияға хабарласу қажет.
Алдағы үш күнде еліміздің кейбір өңірінде бұршақ жауып, қатты нөсер болады. Жел күшейеді. Бұл туралы Қазгидромет мамандары хабарлады. Синоптиктердің айтуынша, республиканың оңтүстік батысы, солтүстігінде және шығысында ғана жауын-шашын болмайды. Ал еліміздің басым бөлігінде атмосфералық фронттардың өтуімен найзағай ойнап жаңбыр жауады. Солтүстік пен шығыста жел күшейеді. Түнгі және таңғы уақыттарда тұман басу ықтимал. Қазгидромет қызметкерлерінің болжамына сәйкес, күндіз Атырау, Маңғыстау облысының оңтүстігінде, Қызылорда және Қостанай облысының оңтүстік бөлігінде қатты ыстық болады. Жермалтыншы шілдеде Франция астанасы Парижде жазғы олимпиада ойындарының алауы тұтанады. Қазақстан спортшылары бүгінгі күнге дейін 25 спорт түрінен 80 лицензия жеңіп алды. Ең көп жолдама боксшыларға бұйырды. Ерлер құрамасынан 7 боксшы, ал әйелдер құрамасынан 3 адам сынға түседі. Одан кейінгі кезекте ең көп жолдама жеңгендер татами шеберлері. Бұл спорт түрі бойынша балуандар 8 түрлі салмақ дәрежесінде ел намысын қорғамақ. Ал 3-ші орында жеңіл атлеттеріміз тұр. Айта кету керек, Алматы облысы Парижге жалпы саны 5 спортшы барады. Олар грек-рим күресі, стенд ату және оқ ату бойынша бақсын асады. Алматы облысынан келіп жеткен ақпараттар легі осы. Жаңалық күтіңіздер.